Ladies and gentlemen, newsmen, gentlemen, hanımlar ve mırzalar, we continue our conversation about the education camps and the Xinjiang policy in Xinjiang, China. 有关新疆在教集中营和中共在新疆对哈萨克人的保证，我们即将爆料，请关注我们。Қытай компартиясының ондағы қазақтарға жасап жатырған қорлық, зорлығы және аталмыш қоныс лагерлері және басқа да теңсіз саясаты туралы арызды қабылдаймыз. Бізбен бірге болыңыз. Мен Матайқызы Қазыбақ арызданып, балам Мұрат атында мына берген жайылым жер ақымды тоқтақ қалған, айлығым тоқтақ қалған пенсия алып едім. Соны арызданып, сол жақтан беруін талап етем. Одан кейін қырсақ арасынан жайылым алғанбыз, сендердің чаппаларың жоқ деп, чаппалық жерді өзеннің ішінен бір үйімізге жақын бір жерден 8 мау жер берген. Ол жерім су құйманың астында, судың астында қалды. Оны қалайша кіргізеді, соны осы жайылым ақыға қосып беруін талап етем. Одан кейін табанет маңдай терімізбен 7 ауыз үй салғамыз, бірнеше бөлме қора салғамыз, барлығы 11 ауыз болатығын. Сол үйімді бірақ түртіп, құлатып, ағаштарымды қиратып тастапты. Қызыма тастап кеткен үй еді. Сол үйімнің ақысын, соны табанет маңдай терімді қосып беруін талап етем. Чалым жоқ осы жерде. Bir balamмен жан бағып отырмын, тұрмыс ахуалым қиын. Сондықтан сіздерге осы арыз талапты жаздым. Барлықтарыңыз әділ жолменен өкіметтің әр екі жақ ынтымақтасып, әр екі жақтың заңның саясатына сыйғызып отырып, табанет маңдай тер ақымды беруін талап етем. Жаңағы 7 бөлмелі үйіңіз өздеріңіз салған үй. Өзіміз салған. Өкіметтің жаңағы сіздерге 8 мау жерде чаппалық жер берген жерге салғасыздар. Солар жайылымның ішінде. Ағаштар өздеріңіз ектіңіз. Өзіміз еккенбіз ағам. Енді ол жерді бір Қытай алады да су қоймасы алады. Сонда ана үйіңізді чағып тастайды. Чағып тастап? Сіздерден рұқсат алды ма? Жоқ. Ана қызыңызға тастап кеттің. Қызыңыздан рұқсат алды па? Жоқ. Төлеп па? Жоқ. Ештеңе жоқ. Ештеңе жоқ. Өзі біледі, өзі чағып тастайды. Өзі чағып тастайды. Ағаштарыңызды кесіп тастайды. Ағашты бірақ қиратып тастап. Ал енді мына халықаралық заң бойынша, тіпті сол Қытайдың өзінің заңы бойынша, ол жер сіз Қазақстанның азаматы болып кетсеңіз де, ол жер сіздің жеке меншігіңіз болуға тиіс. Жеке меншігіңіз. Сол қызға тастап кеткен. Тіпті ол жер сізге немесе қызыңызға төлем төлеуге тиіс. Бірақ олар төлеген жоқ. Жоқ, төлеген жоқ. Ал енді жаңағы чаппалық жеріңіздің қаншалық, жаңағы жайылым жеріңіз қанша неңіз бар еді, жайлауыңыз? Соның ана жер кінешкеде қалып қапты да білем. Кінешкеде қалған. Ал қанша төлем төлейтін Қытайлар сізге? Жайылымдарыңызды қоршап нетпей қойғаннан кейін қанша төлем төлейтін? Жайылымды қоршамағаннан кейін қырсақ арасында сенің малың сол өзі емін-еркін жүріп жайылады деп оған 4.000 юан әр адамға. Әр адамға 4.000 юаннан ақы береді тұғын. Жылына 16.000 юан төлеген ба? Қашаннан бастап тоқтатты төлемді? 17 деп жазды. 2017 жылдан бастап тоқтады ғой бұл. Яғни қазірге дейін міне 17, 18, 19, 20, 4 жылдық төлем төлемеді. Төлеген, берген. Сонда есептегенде 16.000 юаннан бастап есептегенде сіздерге қазір 64.000 юан қарыз екен. 9.100 доллар ақша қарыз деуге болады, доллармен есепте. Оны бермей отыр. Берген жоқ. Ал енді пенсияңыз қанша еді? Пенсиям 2050 юан алатығым. 2050 юан. Жылына? Жылына. Айна емес? Жоқ, айна. Айна бере ме? Айна береді. Айна береді. Айна береді. 2050 юан. Біз 2500 емес, Жоқ, 2500 емес. 2050 юан. 50 юан. Ал 2050 юаныңызды біз есептейік. 2050 юан бөлінген 6. Бұл дегеніңіз 342 доллар болады екен. Доллармен. Оны бермей отыр. Оны тоқтақ қалды. 4-5 ай болды. Ол 5 ай болды. Яғни 2019-дың күзінен бастап тоқтатып. Тоқтады. Сізге неге пенсия төлейді? Бұрын сол мемлекеттік жұмыста Бұрын ол сол ана тұрған жеріміз ферма.
Дәулет игілігіндегі өкіметтік берма. өкімет ана өкіметтің қармағында орын. Үлкен бол, кіші бол, барлығымызға дәулет игілігінен айлық тоқтатып берген. Ол айлығымызды алып жүредік. Сен енді 50 жыл берген малды жерді туыстамыз деп қойымыз алды. Одан кейін ана төмен түсіп қалалық боласыңдар деп жерді тапсырасыңдар деп жерді алды. Әсіл ол жеке меншік жер. Енді 50 жылға берген жер ғой. Малды да алып болды ма? Малды жоғалтыңдар деді, бірақ сатып жоғалттық, малды да жоғалттық. Жерді өкімет өзі алды. Енді сол жердің пұлын толық бермей отыр. Не жерді бермейді, не ақшаны бермейді? Не жерді бермейді, не ақшаны бермейді. 50 жыл деп өздері айтқан, сол 50 жылды толық бермей отыр. Одан кейін сол ана біздің отырған жерімізді, менің үйімнің тұсындағы жер бір ауыл болатұғын. Оның адамын жаңғыз терек алып түсті, сендерге жер береміз өш жерден. Сендер өш жерде отырып жерге көртесіңдер деп. Өз жерге барып еді, жерде берген жоқ, түкте берген жоқ. Малын, жерін бәрін алып, оны қалаға алып түсті. Біз бері Қазақстанға көшіп кеттік, шалым ауырғаннан кейін. Бізге жерде де жоқ, малда да жоқ. Ана қалаға түскендерге ана этаж үй беріпті ғой, лу беріпті ғой. Қабат үй. Қабат үй. Бізге қабат үйде жоқ, басқа да жоқ. Біз бері кеттік, бұл жерге келіп шалым қайтыс болды. Сондықтан енді сол жерде қалған ана үйімменен ана жайылым есептеп берген ана чаппалық орнымның ақысын толық берсін. Айлығыңмен қосып. Айлығыма қосып. Себебі сіз енді халықаралық заңды, Қытайдың заңын білесіз. Мейлі Қытайдың заңы, мейлі халықаралық заң бойынша сіздің айлығыңыз тоқтамау керек. Тоқтамау керек. Себебі сіздің ол пенсияңыз. Пенсия. Қытайдың өзінің заңында айтады, бұрынғы Қытай азамат пенсияға шыққаннан кейін мейлі шетелдің азаматтығына өтіп кетсін, бірақ пенсиясы тоқтамайды дейді. Енді мынаған енді бұны кескін берілмейді деп өз жерден айтқан жоқ. Енді мен бара алмай отырмын. Бара алмаудағы себеп шекарадан өткізбейді. Өткізбейді, шекарадан өте алмай отырмын. Виза бермейді. Міне жерден виза аштыру үшін ана жақтан Қытайдан шақырту алу керек екен. Ол шақырту беріңдер деп баладарға айтсақ, біз саған шақыртуды берсек, сен шетпен байланыс жасап, пәлен-пәй адамға шақырту бергесің деп, бізді кепілге қойған есептеледі. Қамайды. Бізді апарып бір күні қамайды деп, олар шақырту бермей отыр. Сондықтан ана книжкемді мен қайтадан жасата алмай отыр. Яғни сіз Қытайда қалған туыс-туғаныңыз, бала-шағаңыз бар о жерде? Бар, 4 қызым бар. 4 қызыңыз бар. Сол 4 қызыңызға жете алмай отырсыз? Соған жете алмай отырмын, мына шекарадан өткізбейді. Ал олар шақырту жіберейін десе, сен шетелмен байланысып қойдың деп, оларды қамайды. Олар қорқып отыр. Телефонның өзімен сөйлесе алмайтығымыз, осы біраз уақыт болды. Мына біраз кішкене үй ішіңмен сөйлесіп отырмыз. Ептеп қана. Тіке сөйлесе алмайды. Жоқ, тіке астарлап. Қалай, аман ба аман? Аман ба аман, одан басқа айта алмайды. Қорқады. Сол. Дереу жаба қояды. Жаба қояды, аман ба аман. Енді бұдан кейін телефон ұрмаңдар, біз өзіміз ұрып амандасамыз дейді. Үрейленіп отыр. Сол. Енді мен не болса да барайын. Ұстаса ұстабасын десем, оған балам жібермей отыр, кәртейгенде. Қамайды. Қамайды сені. Яғни сіз Қазақстан азаматы болып отырып, Қытайға барғаннан тақ қорқып отырсыз. Қорқып отырмын. Және виза бермейді. Виза үшін шақырту керек, оны жіберткізбейді. Оны жібертпейді. Қысқасы, сізді бала-шағаңыздан айырып отыр, мына жасыңызда. Мына жас. 4 қызым бар. Бірге туған жалғыз бір бауырым бар. 2-3 қайным бар. 4 қайнаған бар еді, 3 қайнаған бар еді, 3-еу де өліп қалды. Оған да бара алмадыңыз. Не өлісіне, не қуанышына бара алмай отырсыз? Жоқ, бара алмадым. Қанша жыл болды үзіліп қалғандарыңызға? Осы биыл міне 3 жыл болып қалды. 3 жыл болды. Мына Қытайдың сұмдысы. Алдыңғы 2 қайнағама барғам, кейінгі қайнағама бара алмай отырмын. Топырақ сала алмадыңыз? Топырақ салғамыз жоқ, өлігінде көргеміз жоқ, қайтып өліп, қайтып жатқанын ұқпаймыз. Енді бәрінен де осы мінеуреу 3 қызға 4 қыз. Соны бір толық амандаса алмай, содан жауап ала алмай отыр. Бір сұмдық қой енді. Бір қыз бір ұлмен келгем. Иә. Бір қыз бір ұл бір келінмен келгем. Сол ұлмен жан бағып отырмын, балам жібермей отыр. Енді сол айлығы. Барсаң қамаласың деп. Барсаң қамаласың енді. Осы шөптің тамырын теріп жесең де отыр деп. Яғни сіздің қаншама өз туған ішіңізді жарып шыққан қыздарыңызға, балаларыңызға жете алмай қор болып отырсыз. Соған жете алмай отырмыз. Соған енді заң қалай екенін білмеймін. Қытайдың заңын, не болып кеткенін.
еңбегіміз сіңген, орын еді. 80 жыл жасап, әкеміздің еңбегі сіңген, 60 жыл біздің еңбегіміз сіңген. Биыл 73-ке келдім. 14 жыл сенің еңбегің өшірге келгелі сіңген жоқ. Өкіметке еңбек істемесек дағы, өкіметке салық салмай, өз жанымызды өзіміз бағып отырмыз. Көрсетіп отырған еңбегіміз осы. Басымызда үй жоқ, баспана жоқ, 2 бөлмелі үйге келгенбіз. Әзір соны мал бағып, мал сатып, 7 бөлме үй салып алдым. Баладарымды, немерелерімді бағып отырым. 4 немерем бар. Осы жерден пенсия аламын, соны мен жан бағып отырмыз. Ана жақтан кәртейгенде соның қызығын көреміз дегенде көрмей істеп қиналып отырмыз. Екіге айырып қойды. Екіге айырып қойды. Okay, let us continue it in English and Chinese Mandarin. Our visitor is one old lady. She born at the 20th April 1949 and she born at China and immigrated from China to Kazakhstan and already get Kazakhstan citizenship. And her name is Kaduak, family name is Mati. And her Kazakhstan ID card number is 03825657. And this lady is born at 1949. And she said she born at 1949 and she has so many problems. First, Chinese government destroyed his house, which built by herself and built by her husband in China and without any payment. She said her house is 7 rooms and a big house located in Hami district, Koyluk village. The Koyluk village, Hami city in the Xinjiang region. And this 7 room is built by the license of government, by the permit of government, and this room is destroyed without any without her agreement. And one of Han Chinese made one big construction in her place and without her agreement. And the second problem is her pension. Every month 2,050 yuan now stopped from August of 2019, and her pension almost $342, and now her pension is stopped without any reason. And the third is her son get gracelands from government while he is Chinese citizen. Her son's name is Murad, family name Asen, and his Kazakhstan United tax number is 790713303668, and the living in Kabam number 15 house of Kabambay Street, Jelabulak village, Ushtebe city, Karatal county, Almaty district, Kazakhstan Republic. And the Chinese government occupied the gracelands without the agreements, and after 2011 the Chinese government didn't allow them use these gracelands, but 1997 they gave the gracelands to them for 50 years, and the agreement we all finished at 2047. And after then 2011 Chinese government stopped them, gave them 2011 Chinese government forbid them using these gracelands, but they pay every person 4,000 Chinese yuan for the graceland payment, and it is almost 600 yuan, and every year her family get almost 16,000 Chinese yuan, and it is almost $2,280. But after 2017, Chinese government didn't pay them anymore. And from 2016, already 4 years passed, and 64,000 yuan, almost 9,100 US dollar, Chinese government didn't pay them. So she said she
require the Chinese government pay it immediately. And she said that also she has 8 more, almost half hectare agricultural lands in that village. And in this half hectare, she said that she built a 7 rooms house, but Chinese government destroyed this house without her agreements. OK， 我们再次用中文叙述。今天我们的访问者，她是一位老年女士，她是1949年4月20日出生，是出生在中国新疆，移民哈萨克斯坦。她的姓是马蹄，名是卡杜瓦。1949年4月20日出生，她的哈萨克斯坦身份证号是0382566567。她将爆料说，她将爆料3件事：第一，她的退休金每个月是2050块，每个月2050块。这个因为他们是一个国营牧场工作的人员，每个月政府给他们就是发2050块的这个退休金，相当于是342美金。2019年8月起，这个退休突然停止了。按国际法，按中国的法律，这个退休金不应该停止，因为尽管他更换了他的国籍，尽管他已经成功获得哈萨克斯坦国籍。按中国的法律，他们不应该停止付给他退休金，因为这个，他们是国营牧场，而且他的这个退休是按中国的法律给他。第二个，他们有一个8亩地，相当于是半公顷土地。这个8亩地，一个中国汉族人在那里建了一个水坝，因此在这里他建的这个7间房子。有这个7个房间的房子，没有经过他们的允许，把这个房子拆掉了，包括他的这个果园，把整个树都给拔掉了，把这个房子都拆了，没有经过他的或者他女儿的任何这个许可之下，而且没有付任何1分钱，这是一个多么的一个非法的事，等于是把他们的财产的这个权利都糟蹋了。第3个问题是，他的儿子穆拉特阿先，名是穆拉提，姓是阿先，哈萨克斯坦共和国公民，哈萨克通用商学号是790713303668，地址是哈萨克斯坦共和国阿拉木图州卡拉坦县үштөбе市支勒布拉乡哈班拜路15号。而这位穆拉提先生说，他是1997年从中国政府那里获得了草原，是这个合同是签了50年，2047年才结束。他们一家有4口人，每个人，这个草原2011年开始，中国政府禁止他们使用草原。这个草原按道理是2047年才结束，可是中国从2011年开始让他们禁止在这个草原上放牧，然后就是骗他们说每个人要付4000块的草原补助金，相当于600美金。可是这个他们付了才4年，他们总共从政府那里获得了16000块人民币的这个补助金，相当于是2280美金。可是2017年中国政府突然变卦，停止了给他们付这个补助金，这个相当于是64000人民币。他说中国政府欠他到现在为止是4年期间欠他9100块。Ал апа, о жақта 4 қызыңыз қалды дейсіз. Қыздарыңыздың аты жөні кім? Ең үлкені Бақыт. Бақыт кім бұл қызы? Әсен қызы. Бақыт Әсен қызы. Одан кейін? Киімің Әсен қызы. Киімің Әсен қызы. Кімің емес, Бәтиме болатын еді. Бәтима ма еді? Бәтиме. Мәкшай. Мәкшай Әсен қызы. Төлеу. Қыз болды? Қыз. Қазір бұл қыздарыңыздан қанша жиен бар сізде? Бақытта қанша бала бар? Бақытта 3 бала бар. 2 ұл 1 қыз. 3 бала, е? Ал Бәтимада? Ода 2 бала бар, 1 ұл 1 қыз. 2 бала. Мәкшайда? Мәкшайда 2 бала бар. 1 ұл 1 қыз. Төлеу? Төлеуде 1 ұл 1 қыз бар. 2 бала бар. 2 бала бар. Яғни сізде қазір 9 жиеніңізді көре алмай отырсыз. 4 қыз. 9 жиендің енді бірнеше жылдың алдында барып, бірнешеуін көрдім, одан кейін қалғанын көре алмадыңыз. Екі жақты байланыс үзіліп отыр. Ал жалпы сіз Қытайға барайын десеңіз виза бермейді. Міне жерден виза ала алмаймыз, ана жерден шақырту бермейді. Яғни Қытайдың елшілігі сізге виза бермей отыр. Жоқ. Ол үшін шақырту керек. Шақырту керек. Қытайдан.
Қытайдан шақырту керек, баладарға шақырту жіберіңдер десе, біз шақырту жібере алмаймыз. Саған біз шақырту жіберсек, шетпен байланыс жасадың. Сенің немене ахуалың бар деп келіп бізді ұстап кетсе, біз қайтеміз. Сөйтіп ұстап жатқан адам көп, біз шақырту бере алмаймыз деп отыр. Міне. Okay, let us translate it English. Our visitor today said us very special cases. Kaduak Mati. Kaduak Mati is one old lady who born in China and immigrated from China to Kazakhstan. She born at 20th April 1949. And she said that she has 4 daughters in China. First daughter is Bakat Asin. Name is Bakat, family name Asin. And the Bakat Asin has 3 children. Second is Batima Asin. She has 2 children. Third daughter is Makshai Asin. She has 2 daughters. And the fourth daughter is Tolu Asin, and she has 2 daughters. And 9 grandson and granddaughters, and the 4 daughters, Bakat, Batima, Makshai, Tolu. And our visitor, Kaduak Mati, she said she didn't see them. Қанша 3 жыл болды ма көрмегеніңіз ба? 4 жыл. 3 жылдан асып барады, 4 жыл болды. Almost 4 years. And the 4 years she didn't see her 4 daughters and the 9 grandson and the granddaughters. And now she lost them. And she went to visit China. Өлген қайнағадарыма да бара алмай отырмын. She went to visit China, but Chinese embassy at Kazakhstan refused to give her Chinese visa. And Chinese embassy said if she went to visit China, she needed 1 invitation letter sent by her daughters or her relatives in China. But her relatives in China, her daughters and the grandson children, said they can't send this invitation letter to Kazakhstan because they afraid, because they said if anybody has any kind of connections, the Kazakhs who living outside of Xinjiang, they will arrest immediately. So many Kazakhs arrested because they talk to each other or send invitation letters. Now, one good family separated the two countries. Ал жаңа қанша қайнағаңыз дедіңіз? 3 қайнағам қайтыс болды. 3 қайнағаңыз қайтыс болды. Екеуін көрдім, біреуін көргем жоқ өткелі. 2 келінім қайтыс болды, бара алмадым. 1 әпкем қайтыс болды, бара алмадым. Үш қайнақ қайтыс болып, біреуіне бара алмады, Бара алмадым. And she said one 2 келін қайтыс болды. 1 әпкем қайтыс болды, бұған да бара алмадым. She said she has 3 her 3 brother-in-law died in China, and she can't attend the funerals, and she didn't attend one of them's funerals, and her 2 sister-in-law also died in China, and she said she can't attend the funeral, and also one sister also died in China, but she said she didn't attend her funeral. Бұл қайтыс болған әпкеңіздің аты кім? Мәрзия. Мәрзия кім қызы? Мати қызы. Мәрзия Мати қызы. Ал ана 2 келін кімдердіңкі? 2 келін, екеуі де қайнымның баласы, біреуінің әкесінің аты. Айтай салам ба? Айта беріңіз, апа. Айта беріңіз, кім? Жақайылы. Жоқ, ана келіннің аты. Келінің Сейтжамал. Сейтжамал кім қызы? Мүтәлі қызы. Мүтәл? Мүтәлі. Мүтәлі. Енді біреуі Чүкән келінің аты. Кім қызы? Әкесі Солтан. Осыларға бара алмадыңыз? Бара алмадым. Жаңа қатыса алмаған қайнағаңыздың? Ол ең барлығымыз тараған қара шаңырақта отыр. Ол қайтыс болған? Жоқ, қатыса алмағанын айтыңыз. Сол қатыса алмаған. Құсан Мұхаммади баласы.
осыған қатыса алмады. қатыса алмады. Құсан. Иманды болсын. And she said, I asked her so many questions about the relatives who died in China and their names. First, her brother-in-law, Kusan Muhammadi. He died, and our visitor, Mrs. Kadwak, said she didn't attend her brother-in-law, Kusan Muhammadi's funeral. Second is her two sister-in-law. First is Said Jamal Mutala. Said Jamal Mutala is also her sister-in-law, and she said she didn't attend her funeral. Third is Shukan Sultan. Name is Shukan, family name Sultan. While she died, our visitor Kadwak also didn't attend her funeral. And after then, one sister, Marzia Mati. Marzia is her sister, and while Marzia Mati died, she said she didn't attend her funeral. And it is very big tragedy in Kazakhstan tradition and in Kazakhstan religious life. If anybody who is relative or family member died, Kazakhs must attend their funeral. But Chinese government didn't allow Mrs. Kadwak get Chinese visa and forbid their relatives in China and didn't allow them send so-called invitation letter. No invitation letter, no visa, no any kind of attending funerals. And these big families now separated to two countries. 今天我们的访问者叫 Kadwak Mati， 他是1949年4月20日出生在中国新疆，然后移民哈萨克斯坦。他是早就获得哈萨克斯坦身份证，他的身份证号是0382566657。他将爆料说，他有4个女儿都在中国。大女儿叫巴赫阿仙，她有3个孩子，等于是她有3位外孙女。第二个是叫白提玛阿仙，也是她的第二个女孩。第3个是马克晒阿仙，这个她有2个孩子。第4位是推流阿仙，她有2个孩子。总共她的4个女儿都有，总共有9个孩子。也就是说，他已经4年了没见到他的这个4个女儿，他这4个女儿都在中国，包括他的这个9个外孙外女，等于是这一个家族，亲生母女就是亲生母女，彼此无法通话，彼此无法见面，都已经4年了。中国政府的这种暴政对这个哈萨克人的暴政，导致母亲在哈萨克斯坦。而他们的女儿在这个中国，他们连这个通信都无法通信，他们彼此见面更不能说了，因为他要开中国签证，中国驻哈萨克斯坦大使馆拒绝给他签证，要求他们的亲戚或者家族人从中国发邀请函，可是这个邀请函也是没法发的，一旦有人要发这个邀请函，他们就立即被当地政府抓，关到政治学习集中营。但还有一个问题是，这位老女士，她叫卡杜瓦。Kadwak Mati， 她说，她丈夫的哥哥胡山穆罕默迪先生去世的时候，她没法前去参加他的葬礼，这是她的一个很大的一个悲伤的事。当她的这个丈夫的哥哥胡山穆罕默迪先生去世的时候，她没法去参加这个他葬礼。第二个，她的2个弟媳妇他们去世的时候，他也没去参加。他2个弟媳妇的名字叫 Said Jamal Mutali， 名是 Said Jamal， 第二个是 Shukan Sultan， 名是 Shukan。当这位2位女士去世的时候，他也没去参加成他们的葬礼。还有一个是他的亲生姐姐 Marzia Mati， 就是亲姐姐，他们是同一母亲生的。Marzia Mati 女士去世的时候，她也没去参加她的葬礼，因为她没有这个签证。这就是所谓的中哈，这是所谓的上海合作组织中间的所谓的由于一个家庭分散到2个国家，彼此
都已经失去了联系，都已经4年，彼此不知道是死是活，而且连他们的葬礼或者喜事、丧事都没法前去参加，他们无法来哈萨克斯坦，而哈萨克斯坦这些哈萨人无法去中国。